Тулға рухына тағзым. Шу ауданда орта мектепте аса көрнекті мемлекет қайраткері Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың бюсті қойылды. Бұл тарихқа тағзым бағдарламасы аясында қолға алынып отырған игі істердің бірі. Қонаев рухына құрмет көрсеткен сәттен келесі бейне сюжетке кезек берейік. 1985 жылы іргетасы қаланған бұл мектепке 2022 жылы қазақтың аяулы перзенті Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың есімі берілген болатын. Енді мемлекет қайраткерінің туғанына 110 жылдығына орай шағын ескерткіш бюсті ашылып отыр. Мектепті бітіріп кеткен түлектерімізге және биылғы бітіріп жатқан түлектерімізге сол кісілердің қолдауымен сол кісілердің сый-сияпаты бізге бюсті сыйға тартып мінекей бюстің бүгін ашылуына куәгер болып отырсыздар. Барлықтарыңызға Алла ұзақ ғұмыр берсін, деніміз сау болсын, отбасымыз аман болсын. Дінмұхамед Қонаев ұзақ жылдар басшы қызметте болып, ел құрметіне бөленген тұлға. Ту жығылмасын, туды ұстаған ел жығылмасын деп тәңіріне сыйынып, халықпен бірге егемендікке қуанған тұлғаның ұлт үшін жасаған әрбір ісі ұрпаққа өнеге дейді аға буын. Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевты ұлықтау біздің қазақ жұрты үшін ұлықтауымызға міндеттіміз. Қазақты мынау өркениеттің жолына салды. Қазаққа ғылымды үйретті, білімді үйретті, өнеркәсіпті дамытты мемлекеттің. Енді бұл керемет бұғысыға біз қызмет бұғысының аты біз үшін өшпейді. Қонаевтай тұлғаның еңселі бюсті мектеп ауласынан орын тепті. Жиылғандар рухына тағзым етіп, ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Сондай-ақ мектепішілік мұражайға бірқатар кітаптар мен сыйлықтар тапсырылды. Ардақ Сапибулла, Аягөз Тілеуханқызы, Жұмахан Төлеуұлы, Айқын Ақпарат, Шу ауданынан.